Халқымызда шебердің көзі қолында, өнерлінің өзегі талмас деген гәпләр бекар айтылмаған. Һәр бір өнер иесінің қолларынан бына болған бұйымлар назеріңді тартпай тұрмайды. Себебі өнерге болған ықлас инсанның қалбінде болады. Ой қиялыңды билеген ынтаң менен һәр қандай өнер түрлерін жарата аласың. Өнерлі инсан табиаттағы гөзалықты көре біледі, һәм оның шайдасы болары анық. Біз бүгін ұсындай өнер иелері хақында сөз етпекшіміз. Бердағ атындағы Қарағалпақ әдебиеті тарихы мемлекеттік музейінде өнерлінің қолы гүл атамасында көргізбе болып өтті. Айрықша қызығушылығымызды оятқан көргізбе мүсін бұйымлар болды. Қараөзек районы Бердақ ауыл пұқаралар жиыны тұрғыны Қырықбай Бекпановтың әпуайы ғана ағаш бөліклерінен түрлі көріністегі құслардың, балықлардың һәм мүлейлігімізге тән болған бұйымларды жүді майда ағаш бөлікшелерінен көркемлеп соққан. Көрген һәр бір тамаша көйдің қызығушылығын оятады. Көптен бері бұл ана табиатты жақсы көремін. Ана табиаттан һәм уақыт ана табиатын аламын. Бар табиаттан енді мен көбінесе ағаш өнері оған сазылайына соғамын, керамика. Һәм майда жұмыстар соғамын. Өнімнің жұмыстары аман бар да. Мынау қазіргі өзіміздің Әмудариядағы қазір қалып тұрған бір жарым бар көлдерде бар да. Оның Әмударияның бекіре балығы. Мынау аузы асты бетінде болады. Мынау Тәңірінің өзінің бір зат деп тұрыпты, міне қоңыр қаз. Қарап, ашуан қарап, мынау балықтың түрлері, ағаштан соған балықтың түрлері әртүрлі. Мынау сазан балық, мынау шортан балық. Мынау қадымы мұсымалылар, мынау ең жақсы мұсым ана арманы, ана табиет деп аталады. Оны көріп шығарған уақытта өзім һәм уақыт соған бағынады һәм мен. Бұл ана арманды. Мынау қарайсам не, мынау құс, кішкентай құс. Сенің кішкентай уақытың бала кезінде. Осы кейін үлкейгеннен кейін сені ұшырды, мынау үлкейді, мынау құстың өзін құсқа құспен беріп қойыпман да, білдіріп қойыпман да, мынау үлкейді, мынау сені шығарды, басқа шығарды, ұшырып жіберді сені міне. Мынау алдындағы бала. Мынау бақыт құсы деп қойдым атында. Бұл неге бақыт құсы деп қойдым өзім? Бұл басына табиғи өзі істеп жатқан уақытта айдың несі түсті да міне, абайлап қарасаң ай, мынау жұлдыздар. Соның үшін бұны бақыт құсы деп қойдым. Табиғаттың өзінің жаралып тілсі, мен оған қостым затларымды азғандай ғана. Өзім үшін қырғауыл, қарбақтың құсы десең болады да, мына қарбақтың құсы қырғауыл. Мынау шай құсыне. Мынау бозторғайны сыртта жүреді көбінесе неде сарайды. Мынау ең кішкентай үйрек, сегізін үйрек дейді атын. Мынау оның соның бір түрі. Мынау дракон, өзім қиянымнан шығардым драконды, бұрын жасаған ғой. Мынау кәдімгі кәрекес, қыз қол болсын деп өзімнен шығардым, ойлайсың ба? Міне. Ата-бабамыздың бейлі қастары, ожау қастық. Мынау ожау дейді, мынау шөміш қасылар. Өзіміздің бейлейін ақшыларын түсіріп қойыппан, Қарбақтың өзіміздің ең мынадай қасылым болғандың қасылым, мынадай болған, мынадай да, кішкентай болғанда, мынадай болған, менің ауға түшкен. Ең кішкентайлар бар ғой, міне. Ең кішкентайлар. Бас бетінің неғыларына
үйрек соғып қойыппын. Мынау аққу ұрыштың үш түрі бар мына. Мынау ұрыш көзімсің қарбақтың ұрышығы. Мынау өзеклердің ұрышығы. Өзеклер, мынау түркмелердің ұрышығы. Мынау қазіргі ең кішкентай жұмыстарым бұл. Бұл неден сіленген айтып берейін. Да, мынау палауақтың мұртынан асабақтың мұртынан сіленген. Да? Асабақтың мұртын, жүзгін мұртыналарын аласаң, мен қарасаң, түр беруім керек жақты. Ояу жағылатпаймын да, ептейсе да. Ояу жағылатсаң, оңшық мұн кетеді. Міне, бамұттан сіленген жатлар. Мұна қара, бұл қарбақтанда өзі өткен бамұттар. Көп үлкен бұл өсі өтті, мен соны тауып алдым. Бұл ансат, ең ансатты іші ойық болады да, ансат. Түгін кеші бересең, яғни сесең, піскегі, ең кішкентай жұмыстарым мұна қара. Мынау күзешелер, ең кішкентай күзешелер. Мынау су таситын мынау қақпаға аузында атқа артып басқа жаққа кеткенде су тасып жүрген ғой соны. Бұлам асабақтың мұртынан сіленген. Хаял қызларымыздың көпшілігі өнерменен шұғылданады. Олардың шебер қолларынан нағысланып тігілген киім кеншекілер нәзерімізді тартпай тұрмайды. Осы көргізбеге қатынасып атырған өнермен қызларымыздың бірі Кегейлі райондағы Сәрбіназ Мілли киім тігу сеғының шебер тігуші қызларының бірі Айымгүл Бекімбетова. Түрлі көріністегі мілли киім кеншекілерімізді тігіп көпке үлгі болмақта. Август айында районлар арасында болып өткен көргізбе таңлауда екінші орынды алуға мәссар болды. Бізлерде қазіргі күндерде мына қызларымызға киіп отырған тақияларымыз. Бұл тақияларымызда қазір мына құрбақа нақыс дегеніміз бар. Бұны нақыслар әр түрлі болып келе береді, да? Бұның қазіргі күнде Наурыз байрамларға, той мерекелерге, мынау ұл балаларымызға киетін түс сауымыз. Неге? Тай-тай тойына киетін жакеті, костюмі, киіні мынау болса, бұның қалпағы. Мінекей қалпағыменен бұны тұстауға киеді. Ал мыналарымыз болса, сол тай-тайдың үстінен жүргізіп жүретін тай-тай жаюшаларымыз. Бұны киіп жүреді. Ал мыналар болса, сүннет еткен балаларымызға, ямаса айдар той беретін балаларға киеді. Мыналар ер балаларымыздың тақиялары. Қазіргі күнде бұлар дәстүрге айланып баратыпты, көшелерде де, той мерекелерде киіп жүре береді. Ал бұлар болса, ойыншы балаларымыздың аяқ ойынға киетін киімлері, аяқ ойынға киіп ойнайды. Ал мыналар болса, қызымыздың ұзатылған тойында, ұзату тойына киетін киімлері болып есепланады. Әзіргі қыз ұзатуда бұл дәстүрге айланып отырыпты, өзіміздің мүлейлігімізді елімізге, халқымызға таныту есебінде той мерекелерді кенчеклерімізге бет ашарында, ямаса қыздың үйін ұзат алып кетіп жатқанда кигізіп шығарамыз бұларды. Қалпақлар, ер адамларымыз басларына киіп жүреді. Бұлардан енді көлік неге кисе де бола береді. Ал мыналар болса, документтерін салып қойып көтеріп жүрсе болады. Бұна өзіміздің мүлейлігімізден шықпаған халда шығарып қойып. Ойын өнеріне киіп шығатұғын көйлегімен жакеті бұлар. Цехымыздың ашылғанына 10 ай, 11 айға қарап кетті. Қазіргі күнде біздерде 5 қызымыз бар. 2 қызымыз мастер, мастер болып кетті, өзі алдына тігіп, өзі шығара алатын дәрежеге жеткердік. Ал 2 қызымызды оқушы қылып алып, оларға да өзіміздің қолымыздан келген білімдерімізді беріп жатырмыз. Қазіргі күнде қызларымыз келіп, біздер жұмыс істеймен, ямаса осылар үйренемен деген болса, бізде қызларымызды өзімізге шақырып жатырмыз. Оларға өзіміздің мүлейлігімізді үйретіп, оларды осындай мастер қалына әкелуге үйретіп жатырмыз. Өнерлі нысаналарға арнап айтылған мәнілі сөздер көп. Өскен өнер досқа үлгі деген. Хақиқатында да бүгін біз сөз еткен өнер иелері көпке өрнек болары анық.